Елімізде қағаз бастылықтан құтқаратын сервис іске қосылды. Бұдан былай азаматтар мемлекеттік органдарға мекен жай анықтамасын және жылжымайтын мүлік туралы анықтамаларды қағаз жүзінде апаруға міндетті емес. Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Асқар Жұмағалиевтің тапсырмасымен электрондық үкімет порталында анықтамасыз қызмет сервисі іске қосылды. Жаңа пилоттық жобаға сәйкес СМС хабарлама арқылы қызмет алушының рұқсаты расталса болды. Нәтижесінде үшінші тұлғаларға ақпараттық анықтамалар ұсынуға мүмкіндік береді.